Есімім Гросс Атилия Валентиновна, ұлтым неміз, әкем неміз, мамам қазақ, Павлодар облысы Май ауданы Майтөбек ауылында тұрамын. Қазіргі таңда Павлодар педагогикалық университетінің қазақ тілі және әдебиет пәніне мамандығына оқимын. Қазақ тілін мен бірінші сыныптан бері білемін, себебі біз отбасыда қазақ тілінде сөйлейміз, бірақ та мектепті мен орыс тілінде бітірген болатынмын. Қазіргі таңда мен қазақ тілі және әдебиет мамандығы бойынша оқимын. Барлықтарымызды бірлік күнімен шын жүректен құттықтаймын, тілейтімін ең бастысы зор денсаулық, ашық аспан. Барлығымыз тату-тату өмір сүрейік.